Dostlar, hammaga salom. Chexиядан meni o'qib ketmagan bo'lsangizlar, mening atim Go'zal. Hamda men sizlarga Chexiyadagi qaralpaqlarning umrini ko'rsataman. Agar esingizda bo'lsa, ko'p vaqtdan beri video chiqarmay ketdim. Ko'p tushiraman videolarni, biroq uning barini montajlab qo'yuga, YouTube'ga saluga uncha vaqtim yo'q. Menday qilib balamga har doim aylanib yuraman. So'dan keyin hozir shunday pauza bo'lib qoldi. Biroq ko'p videolarni sizlarga tayyorlab qo'yibman, qiziq. Hozirgi videomda men Brnodan boshlayapman. Brno juda suluv qala, kichkina qala bo'lgani bilan hamda Chexiyaning ikkinchi bosh qalasi deb hisoblanadi. Ham so'nliqdan suluv yerlarining shunday настроениyasin, Brnoning atmosferasin sizlarga yetkazib bermoqchiman. Hamda Brnoda ko'plagan festivallar bo'ladi. Festival deganimiz bayramda 6-qalaning kunlari ham bahardan boshlab har turli sonda pivo festivali, yamasa transportlar festivali, har turli sonda festivallar bo'ladi. Ham so'larda men sizlar bilan bo'lishacaqman. Sizlarda men bilan birga Yevropa bo'ylab ko'plagan sayohatlar kutib turibdi. Hammasini tushirgan men hamda sizlarga so'larning barini ko'rsataman degan umiddaman. Birinchi bo'lib Brno qalasidan boshlaymiz. Undan keyin Brnoning chetidagi kichkina qalashalarga qidiramiz. Har xil zamoklarni, shunday qasr deymiz, shundaylarni ko'ramiz. Hamda undan keyin Yevropa bo'ylab boshqa qalarlarni ko'rsataman sizlarga. Ham sizlar men bo'lsaman. Mana bir yer Brno qalasining o'rayi. Сондай площадь, сондай свободы, намысла свободы деген, то есть площадь свободы. Прагадан келеді. Бүгін мындай пивной күнде болады, енді бияқта жазда пивной какой-то бір праздник. Сонда пиво, сондай жанны отырады. Басқаша сұлу зданиялар бар. Это чисто Европа. Далада отырады, мындай қылып террасаларда. Трамвай жоллар. Это точно асфальт еще кірді, мешайдың ішінде арқайын машинам жүреді, коляскаларам жүреді. Мен бүгін қаланың достарымыз костелдің ішіне кіріп кетті. Ремонт болды. Ішінде мындай сүйеклердің қалдықтары бар. Шуманың уақытында сондай көп адамдар өлген, хамсы сүйеклер сүйерге қойып қойған. Қаланың Брно қаласының мэриясы екен. Қазір Брноның символын көрсетеміз. Так вот. Страшновато. У них моноколтовое наезда. Всередині того окно почалося з того, що не було. Фактично його вбили в окно. А в какой стороне работаешь? Сделаны трехфигнер. Базарлар болады, базарчыклар, фермелер, концерт, ресторан болады. Көбінше мындай ашық жерлер көп. Адамдар неде просто отырады. Мороженое алдық. Мен де өзім жүре алмаймын. Қазір айнерді барамын. Вместе! Улыбайся. И в счастливом браке, кстати. Достарымызбенен костелға келдік. Костел Святых Петра и Павла деген. Мындай сұлу жер. Ұзақтан көрініп тұрады. Костел деп айтады. Енді бұлар жаңадай церковь, костел мағамесі. Бір ғой. Пахнет кем, она лучше за собор.
чех тілінде костел болады. Разные там лесы, надо бір-біріне ұқсайды. Ол Европада бұндай жерлер. Хамесі бұның тарихын, дінін жақсылап түсінбесең, онша. Брно қаласындағы католик храм бұл. Моравияның ең не дейді? Красиво. Сама көтерілік. Мынандай. О, Гузик, тебя можно здесь фоткать. Ага. Мындай Брноға көрініс. Мындай жерден түсіп баратпыз мен. Төменге. Он в шоке. Қаяқты адамдар театрға ұқсайды, білмеймін. Енді Наташа менен Мендлова Намнис деген жерге келдік. Бұл жерде ешкім суретке түсіп жатқан жоқ, бұл жерде басқа. Мені Инстаграм үшін суретке түсіру үшін Наташа сөзге алып келді. Сен суретке түсіріп беремін, сенің контентің үшін деп. Бұл жер сұлу, меніңше білмеймін. Енді бұлар үшін, бұл жерде жасайтығылар үшін бұл дейді. Апайы, күнделіклі зат, бірақ біздер үшін, мен үшін дым сұлу архитектурасы. Мінеки. Үйдің басындағы паркқа келдік. Білмеймін, бір фестиваль, бір өтіп отыр. Мекта велосипедте. Айдап отыр ма, спорт ақында ма. Көреміз қазір не екенін. Мына жерде бетіне сурет салып отыр. Шылардың спортқа байланысты зат ұқсайды. Жерде міне выступление какое-то. Батутлар, там мініватыр. Хамезат people болады көбінше. Яқсан Франция рет болады. Аяқты мен ойнайтын. Рибас, шоке, әккі, жүтті қара, категорияға. Как слотты шыққанымыз. Мынандай батутларым бар. Шкода деген бұл чешская машина шығаратығын, автомобиль шығаратығын завод. Мындай заттар хоккей ма, бұдызлар ойнаватыр неді. Басқа шарик алдық. Неде мне батут. Просто праздник, алтыншы қала күндері сондай балалармен қыдырып шығу үшін сондай қойды. Мы же приехали. Келдік паркқа. Бұл жерде зор жатып жатқан екен. Мынандай автобуслардың, көне автобуслардың выставкасы болып жатқан екен. Рибас жылап жатыр. Так, гуляем. Мынандай фригалый деген түрік бар екен, чешский, мазалы дейді. Моравский түрік, чешский емес. Алажақ. Қазір мияқта бір қызлатлар бар, түсіға барамыз. Енді міне машиналардың көргізбесі батыр. Тақақ түрлі. Даша келді, Данила келді.
Před týdnem v oblasti Bystrce, tam nám zrovna jeden strom spadl na trolejové vedení, takže naši šikovní montéři vlastně do hodiny ve spolupráci s hasičským záchranným sborem strom dostali pryč a tam. Полиция кийимге жүрді, мынандай түлкі. Балалар қорықпау үшін қанымен сәлемдесіп, ойнап жүрді да. Себебі полиция болуға шақырып жатырды да, кішкентай балаларды. Собака красивая. Походу. Rozhodčí už kontrolují, jak to dopadlo. A za malou chvíli dostaneme počet. Көргізбей отырмы, бір заттар қылатыр, түсінбей сал. Тормозные пути, вот, не знаю, как делать. Әр түрлі транспорт түрлерін көргізбеге алып шыққан. Әр түрлі андай гунилер өтеді тазаларда ұстап көрсе болады. Көрсетіп жатыр таза шыққан трамвайларды. Солай етіп, егер қоныс қалаларға қыдырмаса, біздер Барнауыл фестивалдарда алтыншы лагерлерімізді өткіземіз. Үйдің қасындағы паркке шығып, сіздерге видео түсіріп жүргенімде музыканың дауысын естіп қалдым. Сөйтіп аз ғана жүрсем, сондай джаз концерт болып отырған екен. Это біреулер кальян шегіп отыр, или просто жепіп отыр, балалар ойнап. Ертелеу алынған, балам уже мынандай үлкен болып қалған. Содан кейін видеоларда ол кішкене болып көрінуі мүмкін. Жүреді, ойнайды. Паркте жүріппіз қазір. Көбінесе көрсетемін парктерді. Детский площадка juda көп, кішкене балаларда juda көп. Далада жүреміз сөйтіп. Әлбетте, видео ұнаған болса лайкыңыз күтемін, комментарий жазың, нелерді көргіңіз келеді, нелер хақында көбірек түсіруімді қалайсыздар. Хамде мен төменде өзімнің инстаграм тармағымды линкін тастап кетемін. Соған өтіп көрсеңіз болады. Көптеген видеоларды сол инстаграм, фейсбук тармақтарынан таусаңыз болады. Ямаса Гузи в Европе деп іздесеңіз болады.